1993 жылы 10 желтоқсанда жоғарғы кеңес жергілікті өкілді және атқарушы органдар туралы Қазақстан Республикасының заңын қабылдады. Мәслихаттар азаматтарға барынша қол жетімді және қала тұрғындарының мәселелерін шешетін мемлекеттік басқару жүйесінің маңызды буындары. Астана қаласы мәслихатының депутаттық корпусы әртүрлі жастағы және түрлі кәсіп өкілдерінен құрылды. Астана қаласы мәслихатының қызметі елорданың қалыптасуымен және дамуымен тығыз байланысты. Мәслихат қызметі көлік инфрақұрылымын дамыту, ескірген тұрғын үйлерді бұзу, жастарда мәдениет пен спортты қолдау, шағын кәсіпкерлікті дамыту және қолдау бағдарламаларын бекітті. 30 жыл ішінде Астана мәслихатының депутаттары елорда болып жатқан барлық процестердің ажырамас бөлігі және белсенді қатысушыларына айналды. Халық қалаулылары қаланың экономикалық, қаржылық және әлеуметтік мәселелерін шешуге қатысып, жергілікті бюджеттің атқарылуын және бюджет қаражатының шығыстарын бөлуді тиімді бақылауды жүзеге асырды. Өз сайлаушылармен тұрақты байланыста болып, олардың қалауларын жеткізді. Елордалық мәслихаттың көптеген депутаттары Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісі мен сенатының депутаттары болып сайланды. Елорда тұрғындарының игілігі үшін 30 жыл тынымсыз еңбек.